Атырауда 6 мыңға жуық түлек үшін мектепте соңғы қоңырау соғылды. Білім инновация лицейінде өткен салтанатты шараға облыс әкімінің орынбасары Нариман Таушев қатысты. Білім ордасынан маңызды жолға 49 жас қадам басса, соның 5-еуі алтын белгіге, 11-і үздік аттестатқа үміткер. Ал жалпы облыс бойынша биыл өңірдегі мектептерді 5999 түлек бітіргелі отыр. Олардың арасында алтын белгіге үміткер 244, үздік аттестатқа үміткер 243 мектеп бітіруші бар. Қазіргі түлектер жаңа Қазақстанда, жаңа форматта әрі қарай өз істерін жалғастыруға тиіс деп ойлаймын. Бүгін 11 жыл бойы алған білімдеріңізді дұрыс қолданып, дұрыс таңдау жасап, аса маңызды болашаққа жолға аттанып отырсыздар түлектер. Сондықтан да әрбір түлек өзі таңдаған мамандығы бар, алған тәрбиесі бар, соның арқасында тек елімізге, қоғамға үлкен өзінің бір көмегімен жаңа Қазақстанды жаңғыртуға тікелей атсалысады деген сенімдемін. Тілектерге алдағы өмірде сәттілік тілеймін. Мен өзім қазір шетелге нақты айтқанда Кореяға түсіп тұрмын, және бұйырса сол жаққа баруға жоспарлаймын.